Ипотекаға ұялып, баспаналы болып жатқандар көп, алайда екінші деңгейлі банктердің пайыздық үстемесі қарапайым халықтың қалтасына сай келмей отыр. Мұндай жағдайда үйге кезекке тұру арқылы, немесе тұрғын үй жинақ банкінен депозит ашу арқылы алуға болады. Басқа банктер ипотеканы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі сияқты бере алмайды. Өйткені олардың машақаты көп. Пайыздық үстемақысы да жоғары. Басқа банктерден үй алу үшін онда бірінші ретте пайыздық үстемелерді ретке келтіру керек. Өйткені екінші деңгейлі банктің жылдық үстемесін халық төлей алмауы да мүмкін. Экономистер тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің депозиті екінші деңгейлі банктерге қарағанда тиімдірек екендігін айтады, бірақ оның да жылына шектеулі ғана үй бере алатындығын ескере кеткен жөн. Мәселен, Қазақстанда бір жылда 1 200 000 шаршы метр үй тұрғызылады екен, ал тұрғын үй жинақ банкіне оның 300 000 шаршы метрі ғана тиесілі. Үйлердің басым бөлігі Қазақстан ипотекалық компаниясы және басқа да мемлекеттік бағдарламалар арқылы бөлініп кетеді. Мен ойымша жылда салынатын үйлердің бәрін тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне берсек, сонымен қатар дәл сол көлемде жыл сайын миллионға көбейтіп отырсақ, халықты қолжетімді баспанамен қамтамасыз ете алатын едік. 1 200 000 шаршы метрді жеңілдетілген ипотекамен беретін болса, онда 15 жыл ішінде кезекте тұрған бар халық баспанамен қамтылады. Әрине, қалтаңызда ақша болып, қарызданбай-ақ қол жеткізген үйге ештеменің де жетпесі анық.